Кеше акшабасын эфирде Карашай Шеркеш өкмөт телерадио компаниядын ногай бөлүгү беремиз соңку кабарларды. Республикамыздын 100 жылдык мерекеси биздин юртта кең белгиленди. Рашид Темрезов атларын сыйман айттырган адамдарга өкмөт саугаларын узатты. Черкес қаласында зейінлі балалар үшін яңы орталық ашылды. Черкес қаладың Нарт стадионында икон мерекелі байрам озды. Кыркыйык айынын 7-сінде республикамыз Карашай Шеркеш автоном област түзілуінің 100 жылдык мерекесін кеңет белгиленді. Байрамның қалавында республикадың басшысы Рашид Темрезов түрлі тармақларда атларын сыйман айттырған ердеслерімізге өкімет сауғаларын ұзатты. 100 жыл ол икон мереке. Сол болжалдың арасында біз юртымыздың адамдары мен сыйлы жолды өткеміз. Қиынлықларда да, сүйінішті де, етіміз тапқанда да бірге болғамыз. Бүгінлерде көп мүлетлі республикамыз тынышлы, өрлене таған регионлардың бірі деп ашты амалламады Карашай Шеркеш республикадың басшысы Рашид Темризов. Республикадың етімісі, оның яшаушылары, өз әрекетінде алалым белсіні сілеген адамдардың атларымен тар байланыслы. Айтпаға бізім юрт ақылы емьетімісілі адамдармен айлақ бай. Олардың іске қарарлары, яуаплықлары дайымды еміс береді. Әлік заманда олар көплеген иллардың бойында иған сұлыпларымен яс несілмен бөліспеге, маслағат бермеге дайымды әзірлер. Артармақта да аврайлы, өз құлығын сақы, яуаплы толтыратан адамдар бар. Олар өзімен бірге алдыға, басқаларды да алып барадылар. 100 лет круглая дата, за время которой нашими старшими был пройден достойный исторический путь, наполненный яркими событиями, преодолением трудностей и победами. Яшаудың сапатлығын, алын, қыралдың экономикасын өстірумен бірге, біз Карашай Шеркеш республикады ар-яқлы игілендіруге, өстіруге амалылар қарастырамыз. Тарих бетлерін ақтарып, теңлестіргенде, біз тек бір болсақ күшіліміз. Бауырдаслар, сіз еліміздің сыйлы патриотларысыз, байраммансызды. Байрам күн білімлендіруде, ден саулықты сақлауда, экономикада, ден қарулық, құрушылық, ауыл хозяйства, маданият тармақларында көплеген иллардың бойында алал күшімен әрекетлегенлерді республикадың басшысы Рашид Тембезов өкімет сауғаларымен сауғалады, сыйлы атлар берді. Олардың арасында бізім белгілі ершіміз, икон халық ауылының маданият үйінің басшысы Мұратхан Туркменова. Ендіден алып ол Карашай Шеркеш республикадың сыйлы артисті деген жоғары дәрежелі аттың иесі. Маға бей керайды, менің құлығым, құлығы тұтан ерім керайды. Сау болсын, менің деп көтерген халқымға, мені сүйетан халқымға, көтересіне сағынаман саулықты, берекетті, қуанышты, сосындай күндеріміз бізде көп болсын. Рабет Кокова, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Иконды де, кішкейді де сыйлап білу бізім республикада яшайтан халқлардың игі адеті. Байрам күнінде республикамыздың еңді кішкей яңы туған балалар, емолардың аналары құтлау сөзлерін естілер, сауғалар алдылар. Республикамыздың ден саулықты сақлау министрінің орынбасары Тамара Кипкеева яс аналарды құтлады, емсосы естеліклі күнді 4 бала, 3 қыз, ем 1 яс туған білдірді. Оларға республикадың басшысының сыйлы грамоталары, ем кішкей сауғалар берілділер. Яс аналар болса, перинатал орталығының құлықшыларына өз разылықларын білдірділер. Республикамыздың 100 жылдық мерекесіне растырып, юртымызда бірнеше терен мәнелі керекті объектілер ашылдылар. Солардың бірісі зегенлі балалар үшін яңы орталық. Меканның ашылуында Россиядың правительство басшысының орынбасары Александр Новак, ем республикамыздың басшысы Рашид Темрезов қатынастылар. Толық хабар алда беруде. Бізім республикада зейінлі ақылы балаларымыз бек көп. Соның үшін оларға бір айрым мекан керекілігі көптен өткір сорау болып тұратан еді.
Бізім балалар салай Россиялық олимпиадаларды, басқа түрлі сынауларды еңушілер болып шығадылар. Олардың етімсілерін тағы да бек көтеру үшін кең амалары болған техника яғынан бүгінгі заманға келісілі меканлар керекілер. Байрамшылау амаламады Россиядың правительство башысының орынбасары Александр Новак, ЕМ республикадың башысы Рашид Тимирезов өз құтлау сөздерін айттылар. Здесь прекрасная молодежь. Вот открытие сегодняшнего центра детского по выявлению, развитию одаренных детей, творчества. Сіздің ертіңізді алтын яс яуқа өседі. Бүгінгі орталықтың ашылуы бұл яс әдемлерге зейінлерін өстірме емберкітпе амал берек. Яслардың алдыда өсулері бізім өкіметтің болаяқ еңулері. Каждый раз мы ставим перед собой более амбициозно. Бізге әлді көп зат етпей керек. Біз әрдайымда өз алдымызда бек борышларды саламыз, ем оларды толтырма ашалысамыз. Ама менім ойымша бас борышымыз бізім әдемлердің яшарлық әлдерін еңілету болады. Бізім яс яуқа үшін медицинадың, білімнің, маданияттың, ем спорттың сапатларын көтеру керек. Яңы орталық яслардың кеспілі ұсталықларын өстіру үшін бәрі амалларманды әжетсізленген. Ілмі өнершілік ем спорт тармақларын өрлендіру үшін яңы ойлар кіргіз білгендер. Мен врач кеспісін алма сүйемін. Соның үшін маға химия, ем биология дерсілерін егі білмеге керек. Маға бөтінді су биологиясы ярайды. Для начала я отправила заявку в навигатор, после на электронную почту. Мен бастып өз ойларымды навигаторға еберген едім. Соңмаға су астында дүниясы деп аталған оқу амалары келділер. Сынауда 19 сұрау бар еді. Мен оларды саулайында түзеттім. Сириус деп аталған орталықта оқыр үшін Қарашай Шеркеш Республикадың ең зейінлі балалары сынасқанлар. Олар сынауларды өткенлер, ем бүгінін алып, өздері сайлаған кеспілері бойынша терен білім алма амалары бар. Орталықтың ісі әр баладың етімісі деп аталған федералық проектке көре түзілейік. Фарида Сидахметова, Артур Мұхамед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Сөйлі болса рекламадың заманы алыс кетпеңіз. Впервые в СКФО. Международная выставка Минводы Агро с 14 по 16 сентября. Приглашаем всех аграриев Северного Кавказа. На одной площадке более 150 производителей и поставщиков. Десятки образцов сельхозтехники, агрохимия, ветпрепараты, корма. Выставочный центр Минводы Экспо. 14 и 16 сентября. Получите бесплатный билет на выставку на minvodyagro.rf. 12+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдет с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk.defis.kaluga.ru. Вооруженные силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту – это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Армия – есть основа жизнедеятельности, школа мужества, как говорится, вот, способствует самостоятельности человека. Контрактники – это профессионалы, мужественно и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту – твой выбор. Телефон для справок. Оперативно-дежурный 8 878 2 26 36 32. В эфире Радио России. Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро –
оказывающие бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28-00-56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования: опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъемки. Обращаться по номеру код 8 878 2 22 02 50. Юртымыздың 100 жылдығына қаратылған байрам амалламаларының еңді қызықлысы Черкес қаладың Ясыл аралында яңашылған Нарт стадионында өтті. Стадионның алдында ярасқылы кепленіп, мұнда яшайтан мүлетлердің азбарлары түзілген еділер. Абаза, Қарашай, Ноғай, Орыс, Сем, Черкес халықлардың ең игі әдетлері, маданият түрлері көрсетілініп, киімлері, сауыт садақлары, ас сулары салынған еділер. Ноғай азбарында бізім ұсталардың асарлары, бұрын сауыт садақлары, күйізлер, олардың ішінде Кошель Зарманбетовтың алтын ялатылған кішкей мүсіндері де бар еділер. Бізім айтылған қобызшылар Нанық Сикалиева, Мұратхан Туркменова, Ноғай сазыларман қонақларды йолықтылар. Икон стадионға ян-яқтан қонақлары илып басладылар. Ұлы мерекеді Россиядың сыйлы артисткасы Зара, Қарашай-Шеркеш Республикадың сыйлы журналисты Светлана Казиева, Қарашай-Шеркеш Республикадың сыйлы артистлері Ярослав Шекланов әм Артем Разин жүргізділер. Толық хабар алдыдағы репортажда. Мына қадар халық бір ерге жиылғанын мен көптен бері көрмеген едім. Тек қаладан тұл, республикадың бәрі ерлерінен әдемлер, саулай әйелдері мен балаларыман келгендер. Стадионның ішіне сыймағанлар байрамшылау концертті Ясыл аралдың амфитеатрында ем республикадың бас майданында етілген трансляциямен қарама амал таптылар. Байрам республикадың яшауы ақында театр көрсетуімен басланды. Бірнеше коллективтен түзілген хор Юсуф Сазаруковтың сөздеріне ем Аслан Дауровтың аңына язылған гимнді заңғыратты. Соң сахнаға сыйлы қонақлар – Абхазия, Адыгея, Керу, Осетия, Алания республикаларының башылары, Ставрополь крайының губернаторы ем қонақбай өзі, Қарашай-Шеркеш республиканың башысы Рашид Темирезов шықтылар. Уважаемый Рашид Бориспевич, уважаемые присутствующие, поздравляю вас и многонациональный народ Карачаева-Черкесии со столетием со дня основания. Мне очень приятно сегодня находиться здесь, вместе с вами. Сегодня Карачаево-Черкесия – планомерно развивающийся регион с прекрасным климатом, богатым разнообразием природных ресурсов, с уникальным этнокультурным обликом. Курорты Карачаево-Черкесии славятся далеко за пределами республики. Адыгею и Карачаево-Черкесию связывают кровные узы. У наших республик всегда были очень крепкие, по-настоящему братские отношения. Нас объединяет общая судьба, общая цель сделать наши регионы процветающими. На этой земле развивается большой многонациональный народ. Пускай эти сотни лет будут лишь только основой для дальнейшей тысячелетней истории, дружбы, мира, процветания в семьях, счастья и улыбок наших детей. Мне очень приятно видеть вас в этот значимый для нас день. Я рад вас приветствовать на земле нашей любимой Карачаево-Черкесии, которая в этом году отмечает свой столетний юбилей.
Фарватеры исторической судьбы нашей страны, народы Карачаево-Черкесии прошли долгий, яркий, порой непростой путь длиной в 100 лет. От Карачаево-Черкесской автономной области в составе Советской России до Карачаево-Черкесской республики, полноправного субъекта Российской Федерации. Концертте қатнасқан айтулы ершылардың ішінде Ноғай халқтың бойын емсаниятын көрсетпе деп, бізім зейінлі ерші емкомпозитор Қарашай Шеркеш Республикадың сылы артисті Ринат Жанибековқа тапшырылды. Ринаттың өнершілік елі балалықтан бізім көзіміздің алдында. Алла берген зейінді ол бейік көтерді. Ем бүгін өзі язған, туған ертіна бағыслаған ерін белгілі ерші Зараман бірге ерлады. Концерттен соң Ренат сүйген туған еріне өз құтлау сөздерін айтты. Не айтайым ердің ақында? Зара, көп адамлар келділер, тел соғып сорадылар. Кел, еретейік, 100 еліқ келетір, әтпе керек, ерлама керек. Мен де айттым, керек болса айтайық, ноғайлар айтқанды айт десеңіз айтайым. Сонан себеп ертті яздым. Зара Макенекомыз студия барып яздық ерді. Сонман туды сонды ер. Тап қараңа түскенші елғанылар, сүйіклі ершілар Зара, Стас Михайлов, Ислам Итляшов, баста күбінің ерларын тыңладылар. Байрамның соңында болса, ярасықлы фейерверк көкке атылды. Фарида Сидахметова, Альбина Ламкова, Светлана Шаганова, Расул Бердиев, Али Бостанов. Соңы хабарлар. 42 айының 25-інде Ставрополь қарайының қанғыл ауылында 530 ел Ноғай орда күміде ер айдаған деп аталынған икон байрам озаяқ. Айтпа сондай атпан Ноғайдың белгілі әлімі тарих ілмілерінің докторы Рамазан Керейтов өз ілімі тергеу құлықларының бірін язған. Күмі ноғайлар, тіл, тарих, мәдениет яқтан қайдай құлықлар юрісті танылар ақында қанғылы ауылының имамы Исмаил Шалтумаев хабарлайды. Біз ауылды еттік, местный культурный автономия создали, неді создали, совет старейшин. И біз не теміз, салсамыз, бізім балалар ноғайша сөйлесін деп. А то күті яқта да балалар сөйлейді, ошы сөйлейді. Бізге ұзат ярамайды. Үш қолды можна, деп. Ноғай шешелесінің, ноғай білісінің ноғай кейін, соның үшін. Біз, иншалла, сізге нетеміз, келік сентябрын 25-інде, сентябрын 25-інде, етік өз 530 лет, как Ногайскарда пашал пахал на көмедіп. Оны язған Рамазан Керейтов историк, соның үшін, иншалла. Иншалла, Расар, мүсім. Республикамыздың байлығы ол егіт ем қайратлы адамдарымыз. Көплеген еллардың бойында Адил Халк ауылының мәдениет үйінің басшысы Зайра Туракчиева ауыл тарихын оның яшаушылары ақында білдірулерді ияды. Өз әрекетіне ем кеспісіне алалықты көрсетіп, мәдениет үйдің басшысы Зайра Туракчиева икон құлықты жүргізді. Ол көплеген еллардан беретін ауылдың тарихы, оның қайратлы ем егіт адамдары ақында түй-түйден ейіп келеді. Икон әс, ола талық қауға әскершілеріне әм ветеранларына. Зайрат Абдулкеримовна, олардың әр бірі сақында еткен егітліклері бойынша толы білдірулері иған. Айтпаға, арқа-арқадан мұтылмасын деп аталған кітапқа Зайрат Уракчиевадың иған білдірулері кірген. Сондай болып, мәдениет үйінің басшысы олардың атлары ман орамлар аталған, ауылдың өктемлері, афган әскершілері, ауыл мәдениетінің өрленуі деген құлықлардың авторы болады. Менің ясым икон болған үшін, менен соң яс адамдар құлығы тіктілер.
Сол яса демдерге мене деп фотерзатларды көрсеткім келеді. Мені мынан ішінде көресіз, мені бесмертный полк дейміз. Бесмертный полк мына картлерді жиаршын, мына картлердің ақыннан ахабар язаршын. Көп затлар керек еді адемге. Мен алып үйіріп, атын тұқымын язып үйіріп, ол зат болмайды. О язықтан алдын, сен оның үйіне қаралдысына барып, оның картын тілеп. Бір кереде бармай, екі кереде бармай, бәленшеге барған кезулерімде болады. Соны үшін, мына затларды білек үшін орын тура хабарын, олардың қайтып еткендерін, қайтқан болса, қайтқандардықы, өліп, язық сені ятқан керлері кенетіліп осын, біз үшін қауға еткен кісілерін, ор қайырды көмілгенлерін, қотыр затларды білігім, біліп, мына затларды өзімше бізім нетке қалдырғым келеді. Қаймайым, өзімше онды намбасқа мұны саулай ауылдың несін хабарын деп аз-аздан, аз-аздан, аз-аздан қаймайым. Көтер затты да алдыңы, мұны біздің ауыл заттан басланғанды. Алдың Шабаза ауылы, Мансуровка, Нижная Марсуковка, Верхняя Марсуковка, көтер затты айтылғанда, мен со затларды көттересінде өзімше мұны деп мұна нелерге қалдырғым келеді. Қағытта, журналда, листе, көте қаймлейм. Қазат тапсам, со заттарда қалдырғым келеді мұны деп көтер затты. Көте көзімше, мұны ауылымыз заттан басылаған көтер. Біздің алдыңы бірінші трактористлер кім болғанды, бірінші қаймлейм, почтальонымыз дығадері даже кім болғанды, бірінші председатель сельсоветіміз кім болғанды. Біздің ауылдан баленше начальник нелер шыққандар, милициядында қолғыты әті аңгасылар шыққан. Өксім, ана не далса, көбзатқа балларды біз үйретпегі боламыз ашы. Онан басқа болып, мұны баларымыз білсін деп, айта бұлай қала айтамыз. Улица Аубекижева деп айтамыз. Аше Аубекижева зат манимен берілген, орамын аты затқа берілгенді. Зат екен оның хабарын, оның айтпа керек, білмеке керек бізім адамдар. Оның әр бір нелерін, үлістерін саулай затларды ол білмеке керек деп ойланамын. Мен оннан басқа болып та мені көресіз, мені служба Республика Куба деп еткенмен, о зат екі бізім Шабазауынан екі ясымыз Кубада служ еткен 61-62 еліларда. Еліларда еткен, олды өзімізше еткен деп қалған, қалған ек біз оны. Қалдыса қадеп 2019 елдің февраль айында бізім Уракчиев Мухарби Ахмедовичке Кубадан бізге икон награда келеді. Награда келеді, біз соныман наградады өзімізше язылған, со тілде язылған. О тілді, тілді етікшін, науын Петербургке, Петербургске барып, науын именно перев, ну, орыша айтқанда, әші аударғамыз бізге, не зат үшін берілген на затқа көтересінде. Оның бірге, мене Кумуков, Ильяс болған бірге, екеулері бірге, сойына өйті. Кумуков Ильяс Суинович бірге болғанар, екеулері. Ятқан ері енетілі болсын, сөйле Ильяс жоқ. Әсе Амарби бар, о икон мүйіз, бір икон республикада бір ноғай, бір абаза, бір татар үшеуіне наларға бек тенді сыйлы етіп, соң медальді берділер. Әсе ар бір сінеді бір орнын таптырын келеді, мені көресіз, біздің ясларымыз Чешняда болған яслардың ақыннан көрсеткім келеді. На ясла қысқай ақылларымыз біздің қауға заманда, Сауыт садақ шағаратан, неде де заводларда қолғы өткен қысқай ақылылар. Налар кішкей балар кеуғы де бармай, әйеллері де болмай, со суықта алдын нелер боғанарта сөйлігінде поистлер деп айтамыз, поистлер де бойықта таварны составларда язықларды сөйтіп әкетіп, наларда де икон со шағатан заводларда қолғы өткенлер. Деп оны білсін деп ойланаман. Қаймылым, мұннау бізім өзімізше ойланаман культурная наследие деп айтамыз. Мұны бірінші болып, кім қолғы өткенді библиотекада? О елларда, білесің ме, о заманда Кетоков, кім Амирби, Кетоков Умар не болып өткен
бізім ауылда башшы болып, советтің башшысы болып өткен. О заманда бірінші кітап ханады неде Картукова Людмила Александровна етеді. Людмила Александровна да сон кетеді. Утакаева Майре етеді. Майре, ну, каждыйна, ар бірсінде, қайсы елда, қай ғадыр қол өткенді, зат болып өткенді, нелер болып өткен болшылар да, маданиятын башшысылары еткен болса да, маданиятын башшылары, нелердің етекшілері болса, хореографический ансамбльдің етекшілері болса, етекшілер ар бірісінде міне деп көрсетіп барама. Деп көрсетіп, меннен соң келген адамды бұзатларды білсе деп сүйемін. А оның соң ар бір не болады, немен етесінде календарный қайым план деп етесін, ел сайын ар бір неде де болады, байрамлар болады. Қайымлайым атадың күні, анадың күні, қайымлайым ар бір байрамда да, ай бір байрамда да өзімізше қолымыздан келгенше көтеріп атларды да етіп барамыз. Ростов ипподромында Эділсуем Досмамбет Азаулыдың атына озған атшабысларда ноғаятлар үш барғылы орынларды алдылар. Толысынша Эмир Отивалиевтің еверген репортажында. Атшабысларда Дагестан Республикадың Тарум, Бабайуртем, Ноғай районлардың ат иелері ортақшылық еттілер. Амаламадың сыйлы қонағы Токиядың олимп чемпионы Альберт Батыргазиев. Ноғай йорғалар ең игі тамамларды көрсеттілер. Олардың бірісі Эділсу деген номинацияда барғыға тиісленді. 1400 метрге шабуда қарағас деген байтал күндесілерін артта қалдырып, үшінші орынды суырып алды. 6-шы шабуда Джебе Пинкем, Лорд Маэстро деген йорғалар ортаншы өмірдің классигі Досмамбет Азаулыдың барғысына шауып, сыйлы бірінші, ем сыйлы екінші орынларды алдылар. Олар 1200 метр шаптылар. Принял участие на скачках, где ногайские скакуны показали хороший результат. Бүгінгі атшабысларда ноғай йорғалар өзлерін бек егі көрсеттілер. Первыми, можно сказать, и один немножко отстал, но это ничего, все поправимо. Буду тренироваться, чтобы побеждать. Атшабысларға ноғай емтөгіректегі көп бакілері елділар. Бұрынан алып, арбір ер ноғайда баленші үйірік атлар болған. Атшабыс болса, ең сүйеклі юванышы болған. Ростовта озған йорға атлардың шабысы бек ыспай болып өтті. Эділсу деген номинацияда 60 мың манет тапшырылды. Досмамбет Азаулыдың сыйына 50 мың манет ақша. Босауғалардың спонсоры Күнбатар ат бойынша спорт клубы болады. Айтпаға Досмамбет Азаулыдың сыйына бірінші атшабыс. Ясын есілдің есіне салғанда Досмамбет Азаулы ноғайдың батыры, атақлы әскершісі ирауы. Біз конный клуб Күнбатар, бізге биыл үшінші ел, бірінші ел біз начиский ипподромда атларды салдық, екінші ел Казанский ипподромда. Бүгін даже, можно сказать, историю попали. Бүгін бізде бір заездта үш ноғай атлары выступать еттілер. Первый, второй, третий ноғайдың атлары алды. Оды бек күйез бізге. На сегодняшний день конный клуб Күнбатар на Ростовском ипподроме составляет... Әлігі заманда Күнбатар ат спорт клубы ең күшілердің санында. Олардың құлықшылары атларға ар яқлы игі қарау береділер. Кроме этого, гастролеры Краснодарского ипподрома приезжают сюда, но тем не менее подготовка лошадей именно вот тренотделение Гончарова Станислава, принадлежащий конному клубу Күнбатар на достойном уровне. Победители традиционных призов, именных призов, большая заслуга владельцев в том плане, что лошадям предоставляются все необходимые подкормки, витаминные добавки, что немаловажно, именно в скаковой сезон для достижения наибольших, наивысших результатов. Рабет Кукова, Эмир Отивалиев, соңғы хабарлар. Сыйлы ойылдаслар, мен сізбен аманласа аман алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру. Яқшылықпен қалыңыз.
Бүгін қарашы Черкес Республикада күн аралас бұлытлы. Черкес қаласында кеше ауа 14 градус, күндіз 26-ға дейін жылы болады. Ноғай районында күн аралас бұлытлы, кеше ауа 13 градус, күндіз 28-ге дейін көтерілмек.